Қымбатты көрермен Шаба Әденқұлқызы алдарыңызда өнер көрсетті тамаша әнін ұсынды. Қош келдіңіз Шаба ханым. Рахмет. Әніңіз үшін рахмет. Жүріңіз сұхбатпен жалғастырайық. Көптен көп рахмет. Керемет әніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Қазір ғана Күреңбел деп аталатын тамаша туындыны тыңдадыңыздар. Сөзін жазған Қасымхан Бегманов ағамыз, әнін жазған Илья Жаханов ағамыз. Солай ғой, иә? Ағаларымыздың өзі сізбен тығыз шығармашылық байланыста, иә? Иә. Бірнеше ән жазып тастаған көріністі. Қасымхан Бегманов ағамызбен мен көп жылдардан бері шығармашылық қарым-қатынастамын. Өте бір жақын, сыйласатын жақын адамдарымның бірі. Сол Қасымхан аға бір жылдан асып қалды. Осы Илья Жаханов ағамызбен бірге бір кезде бір талай ән жазған екен. Әндердің циклы деп атаған екен өздері. Сол шығармаларының арасына маған үш ән сыйлап, сол үш әнге аранжировкасын жасатып, жаңадан өмірге әкелген болатын біз сол әндердің бірі осы өзіме қатты ұнайды, осы Күреңбел деген ән. Тамаша. Бір халық әндерінің әуеніне келіңкірейді екен. Иә. Жалпы Шаба Әденқұл десе, халық әндері де бірден біздің құлағымызға келеді. Негізі сіз эстрада әншісісіз бе, әлде дәстүрлі ән жаныңызға жақын ба? Негізі мен бала күнімнен эстрадалық әншілік бағытында жүрдім. Кейін осы қазақ еліне келгеннен кейін Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясында ұстазым халық әртісі профессор Қайрат Байбосынов сол кісінің жаңағы мені
осы халық әніне баулуының арқасында мен дәстүрлі әнге бет бұрып, қазір енді дәстүрлі әншімін. Дәстүрлі ән мен эстраданы қатар алып келе жатқан әнші деп айтуымызға болады, иә? Иә, дәстүрлі ән енді жүрегіме жақын. Осы домбырамен сахнаға шығып, ән салғаныңызды жиі көре бермейміз, Шабақ ханым. Неге бұлай? Мені көбінде оркестрмен, гитарамен немесе жаңағы ансамбльдердің сүйемелдеуімен көбірек шақырады. Енді кім қалай шақырады, солай өлеңімді айтып беремін. Егер де домрамен шақырса, қуана-қуана келіп домрамен айтып беремін. Осында Інжу Маржан секілді жақсы-жақсы жаңағы бағдарламалар болған кезде мен домрамен келіп өлең айтқам осында осы студияда. Өзіңіздің жаныңыздан ән шығаратыныңыз да бар, иә, Шаба? Иә. Жалпы осы күнге дейін қанша туындыны жарыққа шығардыңыз композитор ретінде? Оның барлығын өзіңіз орындап жүрсіз бе, әлде өзге де әріптес бауырларыңызға, қарындастарыңызға, сіңлілеріңізге ұсынасыз ба? 30-дан аса ән жаздым. Оның бірталайын өзім орындадым. Бір әнімді өзімнің жолдасым Нұрлан орындады. Содан осы 3-4 жылдың алдында Роза апайымызбен кездесіп, сұхбаттасып, ол кісі менің әндерімді бұрыннан жақсы көреді. Сол Роза Қуанышқызының ұсынысымен екеуміз менің жас сұлу келін деген әнімді орындадық. Және оған бейне баян түсірдік. Содан кейін менің сол өзімнің ауылымнан алып келген Ал құрбым деген ән бар еді, халық әні, анамнан үйренген. Сол Ал құрбым деген әнді екеуміз бірге орындадық. Оның алдында енді осы мен алғаш қазақ еліне келгенде маған өте көп қол ұшын берген, маған жақындық танытқан әншілердің бірі тағы да Меруерт Түсіпбаева. Сол Меруерт менің туған жер, бір өкініш, бір үміт деген әндерімді орындайды. Рамазан ағай орындайды әндерімді, халық әртісі. Біраз танымал эстрада жұлдыздары сіздің әндеріңізді шырқап жүр екен ғой. Ән қалай дүниеге келеді сізде, Шаба? Аяқ астынан туындауы мүмкін бе, әлде біраз ойланып толғанып барып жарыққа шығарасыз ба шығармаларыңызды? Әндер маған көбінде тыныштықта ойыма бір әуен оралады. Сол кезде сол әуенге керек сөз, ән тексі қолыма түссе, ол ән жазылады. Ал егер дәл сол мезетте бағанағыдай ән сөзі қолында болмаса, онда ол әуен жазылмайды. Демек, бірінші сізге өлең керек, сөз керек. Ең бірінші менің ойыма әуен келеді. Әуен оралады, өзінің бір-екі түйір сөздерімен оралады. Сол сөздер бағанағы кітаптардағы, мен өзім жалпы лирикаға жақынмын. Өлең кітаптарын көп оқимын, ақындарды оқимын. Сол кітаптардың арасынан сол маған керек текс кездесе, онда ол ән жазылады, кездеспесе жазылмай қалады. Қай ақындардың шығармашылығы жаныңызға жақын? Кімдерді көп оқисыз? Әрине енді Мұқағали Мақатаев, Тұманбай Молдағалиев, Мұхтар Шаханов, сосын Қасымхан Бегманов, өзімнің осы кісілер сүйікті ақындарым. Жаңа ғана сөз арасында өзіңіздің өмірлік серігіңіз, жолдасыңыз Нұрлан Сағынай жайында да айтып отырсыз ғой. Нұрлан бауырымызды жақсы білеміз. Сахнада отбасылық дуэт ретінде де өнер көрсетіп жүрсіздер. Бір үйде екі өнер адамның болғаны, бұл қандай артықшылығы бар және қандай кемшін тұстар бар, егер бар болса? Енді кемшін тұстар бар деп айта алмаймын, артықшылығы бар. Тек қана артықшылық. Иә. Себебі ол енді өнер адам болғаннан кейін мені жақсы түсінеді және мені қолдайды. Мысалы, аяқ астынан бір жаққа шақырып қалса, күндемей, түндемей менімен бірге барады, егер мүмкіндігі болса, екеуміз бірге барып келеміз. Болмаса, егер өз бара алмайтындай болса, сен өзің бара бер деп жаңағы, мысалы, Астанаға, басқа қалаларға шақырып жатады. Сол кезде де жаңағы мені қолдап барып келе ғой деп, сол қолдауының өзі әншілерге өте үлкен керек нәрсе, өте жаңағы барлық әнші осы өнер жолында жүрген қыз келіншектерге керек деп ойлаймын. Осы жолдасының қолдауы ең бірінші. Тамаша, әрдайым бір-бірлеріңізді қолдап, бір-бірлеріңізді демеп, осылай
көрерменнің ықыласына бөленіп жүре беріңіздер. Бүгін Шаба сіздей мықты әнші студиямызға келетін болғаннан кейін біз сізге шағын ғана бір отырмақ ойын ұсынғымыз келеді. Бұл ойын сіздің кәсібіңізбен тікелей байланысты. Ән өнерімен шағын ғана мінекі осындай дорба. Дорбаның ішінде әріптер бар. Ішінен бір әріпті суырасыз. Қандай әріп түседі, дәл сол әріптен басталатын сөзі бар әнді шырқап беруіңіз керек. Бір-екі жолын айтсаңыз жеткілікті болады. Осындай ғана бір отырмақ ойын ұсынар, сіздің тапқырлығыңызды сынап көрейікші. Кәнеке, қандай әріп шығады? Жоқ, қарамаңыз сіз. Көрмей алуыңыз керек. Қандай әріп сізге түсті? Ма. Ма әріпі деген кезде қандай ән ойға оралады? Бірден бастап кететіндей. Ма деген сөз әрине махаббат. Махаббат деген сөзден басталатын қандай ән бар? Мама деген тақырыпта да ән бар. Махаббатым нәр берген жүрегіме жаныма, сол нұрыңа бөленсем арманыма жолыма. Жан шуағым мерекен, іздегенім сен екен. Өзіңменен шаттанып, келер менің мерекен. Ай, бәрекелді, бәрекелді. Қандай тамаша орындау. Қоя салыңыз әріпті. Енді мен де бір әріпті суырып көрейін. Қандай дүние ойға оралады екен, қазір көрейік. Бұл әріп бізде Ө әріпі. Қымбатты көрермен, қандай ән ойға оралады? Мәссаған. Ырыс деген сөз ойға оралады. Енді ырыс деген сөзден басталатын қандай ән болуы мүмкін? Ырыс. Ынтымақ деген сөз ойға оралады. Ынтымақ. Мә, мынау қиын болды. Енді шыны керек, ойыма бірде бір ән оралып тұрған жоқ. Тек қана тілек айтсам болады, иә. Ынтымағы жарасқан еліміз жасай берсін, еліміз аман болсын деп құтылайыншы. Мен сізге ұсынайыншы, тағы да бір әріп суырып көріңізші. Не кейіңіз? Бұл жолы С әріпі сіздің қолыңызға түсті. Ал тағы да бір тапқырлығыңызды сынап көрейік. Сәуле деген сөз ойға оралады бірден. Сәуле, сағым. Ескендір Хасанғалиев ағамыздың шығармашылығы. Сәулем. Ай-ай-ай-ай-ай. Қандай ән жаныңызға жақын? Сыр сұлуы деген ән бар. Сыр сұлуы. Сыр сұлуы бірақ сыдан басталмайды. Енді сағыныш сазы деген ән бар. Сізге барынша қолдан келгенше демеу көрсетіп отырмыз. Бір жаныңызға жақын туындыдан бар шығар. Сыр сұлуын айта берсем болу ма? Жарайды, болады. Әннің атауы сыр сұлуы ғой, сондықтан болады. Жайраңдап жаза ағатын еді, толқынға қомар сыр сұлу. Таңертең сонда баратын еді, толқынға қомар бір сұлу. Аңсатса сыр үңірін тербер жүрегімде, өзіңнен туған ұлың айын алсын. Жайқалған ақ күрішің жаралған шаттық үшін, қайран сол сыр сұлуы қайдасын. Ай, бәрекелді, Шаба ханым, сізге көп-көп рахмет. Бұл ойынымыздың негізгі мақсаты да сол еді. Осылай тікелей эфирде жанды дауыста орындалған Шабаның әнін тыңдасақ деген ой болды. Сол дегенімізге жеттік. Көрерменге бір ерекше әсер сыйладыңыз деген сенімдеміз. Рахмет. Енді өзіңізден тағы да бір ән сұраймыз. Қандай туындыңызды ұсынасыз? Жақында өнердегі жақын сыйласатын ағамыз Мейрамбек Беспаевтың ұйымдастыруымен өткен кавер-шоу бағдарламасы болды. Сол бағдарламада мен екі ән орындадым. Біреуі Мирас Жүгінісовтің «Мархаба сәбидің» сөзіне жазылған «Әндетемін» деген әні. Заманауи стилдегі ән ғой. Иә. Ондай әнмен сізді бұрын соңды көрмеппіз. Иә, ешкім ойлаған жоқ мен ондай ән айтады деп. Ол бір қызық болды. Екінші ән «Мархаба сәбидің» орындаған «Қай заман» деген әні. Бұл «Қай заман» деген әннің
жаңағы сүйемелін Оралхан Садуақасов деген ағам жасап еді. Марқұм қайтыс болып кетті. Жатқан жері жайлы болсын. Өте керемет жасалды ән сол. Тыңдаушының барлығы риза болды осы әнге. Сол әнімді орындап берсем. Жақсы. Олай болса өзіңізді сахнаға шақырамыз. Қымбатты көрермен, Шаба Әденқұлқызы қай заман деп аталатын керемет туындыны ұсынады. Қабыл алыңыздар. Kaydan, gökkenden kese kaydan.